Салам алейкум, урматтуу студенттер. Силерге азыр биз биринчи тапшырма боюнча, анын орундалуу боюнча түшүнүп көрсөтпө беребиз. Демек, силерге берилген биринчи тапшырма кандай эле? Биринчи тапшырмада силер функциянын туундусун табуу керек эле, берилген функциянын. Эки силерге берилген мына биринчи тапшырма. Сонун ичинен калеген бир функцияны таңдап алабыз, һәм анын силерге туундусун кандай табуу керектигин азыр көрсөтүп өтөмүн. Демек, биринчи функцияны сайлап алабыз. Y тең x плюс 1-нин 100-нчү дарежеси. Демек, бул калай табылады? Демек, Y тең x плюс 1-нин 100-нчү дарежеси. X плюс 1-нин 100-нчү дарежеси. Демек, бунун үчүн таблица. Бизге да эпоха айта алады. Демек, y штрих тең дареже алдына түшөдү. 100. Ан 1-ге кемиеди. X плюс 1-дин. Демек, 161 99-чү дарежеси калат. 100 алынган 1. Енді, егерде скобканың ішіндегі функциядан да және туынды алып, оған көбейтіп қоюымыз керек, бірақ бізде x-тің туындысы 1-ге тең, 1-дің туындысы 0-ге тең, сондықтан бұл жерде көбейту 1 деп жазғанда орынды болады. Міне ергенмінекей, көбейту 1. Демек, олай болса, 100, x плюс 1-дің. 99-нчы дарежеси. 99-нчы дарежеси калат. Эки мына эсебибиздин жубагы болот. Эки жана де калеген бир курамалуу функцияны көрөйүк. Маселен, 6-нчы эсеп. Бул кандай амелге ашырылат? Буну теориялык урактан көрсөтүүбүз мүмкүн. Демек, f j x'нин туундусун табуубуз керек. Олай болса, от жот x-тин туундусун табуубуз керек. Демек, бул курамалуу функция. Дастлеп биз f функциясынан туунду алабыз. Одан демек f штрих жот x курамалуу функциябыздын. Ал енді жыдан туындау, бұған көбейтіп қойымыз керек. Көбейту. Көбейту. Жот. Штрих от x. Демек, тәсіліп берілген функцияның өзінен алады кеміз. F функциядан, одан кейін оның аргументтегі құрамалы функция болған. Жот x-тан туындау, бұған көбейтіп қояды кеміз. Енді бұл жерде қалеген бір мысал көріңіз. Мына жерде ln f функциясының орында тұрыпты, ал жат x функциясының орында синус x тұрыпты. Демек, бұл жерде біріншіден, егер мына функцияның туындысын алатын болсақ, мына бірінші мысалымыз, мінекей, 6-шы мысал еді. 6-шы мысал, енді көретұғынымыз 7-шы мысал екен. Енді 7-шы мысалымызды көріп өтеміз. Демек, ln синус x-тан туындалуумуз керек. Не көріп тұрғаныңыздай, жоғарыдағы теориялық функциядағы f-тің орнында бұл жерде теориялық общий көрсетілген, бұл жерде f функцияның орнында бұл жерде конкрет ln натурал логарифм функциясы тұрыпты. Жат x функцияның орнында синус x функциясы тұрыпты. Демек, дәсілеп f-тен туындаламыз, яғни ln-нің туындысы, ln x-тің туындысы білесіздер 1 бөлінген x-ға тең. Олай болса бізде 1 бөлінген x емес, ал 1 бөлінген синус x болады, себебі бұл жерде аргумент құрамалы. Аргументтің орнында синус x функция тұрды. Көбейту. Енді синус x-тан туындалуымыз керек. Синус x-тан туынды. Синустың туындысы білесіздер, косинус x-ға дейін.
косинус икс бөлінген синус икс. Ал бұл не екен? Бұл демек котангенс икс бөлінген. Котангенс икс бөлінген бұл демек. Исабымыздың жауабы котангенс икс бөлінген бұл екен. Міне енді осы жерде екінші тапсырманы да қосып көріп кетеміз. Екінші тапсырмаңыз сіздерде. Екінші тапсырма неке? Функциялардың жоғары тәртіпті туындыларын табу. Демек, бұның ішінде қалеген бір функцияны сайлап алып, қазір мен сіздерге бұның жоғары тәртіпті туындысы қалай табылады, оны сіздермен бірге көріп өтеміз. Демек, бұл жерде бірінші мысалды көрумен шектелеміз. Демек, f от x-тен синус 3x. Неке? Жоғары тәртіпті туындылар алып өтеміз. Жоғары тәртіпті туындылар. Демек, y-тен бізде синус 3x. Демек, бұның бізден f от x-тен екен. Демек, f от x-тен синус 3x бұның үшінші тәртіпті туындысын табу талап етілген. Яғында f от x деп жазып қоямыз. Демек, бұның үшін үшінші тәртіпті туындысын табу үшін дәстүр бірінші тәртіпті туындысын табамыз. f(x)-ті білесіздер, синустан туынды, одан кейін 3x-тан туынды. Синустың туындысы, синус 3x-тің туындысы косинус 3x. Косинус 3x. Көбейту 3x-тан туынды. 3x-тің, яғни аргументтегі, аргумент орында тұрған функциядан туынды. Бұның туындысы 3-ке тең. 3 алдына шығады. Косинус 3 x екенлігіне е боламыз. Бұл бірінші тәртіпті туынды. Енді бірінші тәртіпті туындыдан және туынды аламыз. Екінші тәртіпті туынды дегеніміз, функцияның екінші тәртіпті туындысы дегеніміз, бұл функцияның бірінші тәртіпті туындысынан алынған туынды. Демек, бізде ол 3 косинус 3 x-ға теңеді. 3 косинус 3 x-тан туынды. Демек, және бір мәрте 3 тұрақты сан есабында мынау 3-іміз алдына шығып тұрады. Косинустың туындысы минус синусқа тең. Көбейту минус синус 3 x. Көбейту және аргументтегі функциядан туынды. Демек, 3 x-тің туындысы. Бұнан және 3 шығады. Демек, жауабы минус 9 синус 3 x екенге келіп шығады. Енді, үшінші тәртіпті туындыны табамыз. Демек, үшінші тәртіпті туынды бізде екінші тәртіпті туындыдан алынған туынды болғандықтан бірден жазамыз. Екінші тәртіпті туындымыз бізде минус 9 синус 3x болып еді. Демек, содан алынған туынды. Олай болса, минус 9 тұрақты сан есабында алдына шығып тұрады. Синус 3x-тің туындысы косинус 3x болады. Косинус 3x болады. Көбейту және 3x-тан туынды. Яғни және 3 болады. Олай болса, үшінші тәртіпті туындымыз минус 27 косинус 3x-ға тең екен. Жауабымыз минус 27 косинус 3x болады. Құрметті студенттер, осылайша сіздер бірінші һәм екінші тапсырмаларды орындасаңыз болады.